Астана қаласының оқушылар сарайындамыз қазір. Бұл оң жағалауда орналасқан. Осы жерде бүгін жыл сайын өтетін халық заңгері акциясы бастап алады. Жалпы оқушылар сарайы ең үлкен кен сарайлардың бірі. Сол себептен менің ойымша халыққа ыңғайлы болу үшін осы жерді таңдаған екен. Жалпы құқықтық сауаттылықты арттыру мақсатындағы жасалып жатқан акция Қазақстанның барлық қалаларында өтіп жатыр. Сонымен қатар Астана қаласында оқушылар сарайында өткізіліп тұр. Мына арнайы баннер жасалған. Қазақша орысша бұл жерде байқасаңыздар, халық заңгері народный университет қазіргі таңда заң мен тәртіп тұжырымдамасына сәйкес осындай ірі халықтың сауаттылығына болғанында әрине бұның осы шараның белгісі болса, бұл бірінші кезекте Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі, Әділет министрлігі, сонымен қатар басқа да мемлекеттік органдары, әкімдіктер, министрліктер, сияқты еліміздің үздік заңгерлерінен адвокаттар отыр. Республикалық адвокаттар алқасы, параграф ақпараттық жүйесі, бұл енді жетістік. Жалпы адвокаттар алқасы Астана қаласында орналасқан, сонымен қатар көптеген жаңағы адвокаттың көмектері алулары бойынша осы ең башқұртын. Енді параграф бұл ақпараттық жүйе, яғни бұл әдет порталынан айырмашылығы бұл жерде біз бұл ақылы және көмектер беріп, сонымен қатар параграфқа басқа да қосалқы функциялар бар. Закон кейде енді бұл жалпы заң сауаттылық арттыру, сонымен қатар басқа да осы бағыттағы ақпараттарды беретін портал. Сонымен қатар просуд енді кезек бұл ақпараттың. Бұл да порталының табылады, негізі мақсаты міндеті жалпы еліміздегі заң бұзушылық, заңнамалық көмектер беру, ақпараттар беру бағытында әрекет етеді. Сонымен қатар енді Астана қаласы өтіп жатқандықтан Астана қаласында билік өкілдері, яғни мемлекеттік органдар бүгін халыққа құқықтық мәселелер бойынша заңгерлік көмектерді беретін болады. Мы проводим ее масштабный развод, потому что организация, она как и сложная, сверхсложная задача, так она и очень интересна, потому что мы вместе лучшие активисты, ну не активисты, наверное, да, а люди, которые являются драйверами нашей страны, те, которые могут влиять на положительное развитие страны, собираются вместе в одно время, собрать всех по стране, как сложно, так и легко. Под эгидой в этом году проходит закон и порядок. То есть вот за весь период, который вот мы проводили, мы так кругом, бегом почитали, мы оказали содействие гражданам реально квалифицированной юридической помощью, оказали более 300 тысяч. В прошлом году было на 150 тысяч, примерно, более 150 тысяч. В целом где-то более 300 тысяч. Здесь собрались лучшие эксперты, лучшие юристы, органы государственной власти квалифицированные. Мы не делаем это для галочки, мы делаем это для народа, для страны. Это наш вклад в развитие нашей страны, повышение правовой культуры, создание благополучных, благоприятных условий. Мы вот собрались, мы граждане, мы, так сказать, ну не так сказать, но есть мы патриоты. Мы хотим, чтобы у нас было хорошо. Для этого мы собрались. Не для галочки, не для отчета. Мы реально помогаем людям. Надо жалпы географиялық университет қай деңгейде сауаттылық төмендеп емес. Бұл қазір біз нақты айта алмаймыз. Нақты айта алмаймыз. Бізде қазіргі таңда әлеуметтік желілер арқылы немесе қолжетімді ғой бәрі. Иә, қолжетімді, бірақ ақпарат өте көп. Барлығын саралап, президент жанындағы институт бар, сол арқылы бірге жұмыс жасап жатырмыз. Қаншалықты деңгейде екен, қаншалықты деңгейде екен. Қазір сондай былай қарасақ, жалпы айтқанда құқықтық деңгей пайызды көтеруін айта алмаймын. Бізде оған дейін бізде нақты бір болған жоқ.
статистика болған жоқ. Біз қазір бұл жылы өткен жылдан бастап біз ақырындап жасап жатырмыз. Содан енді Халық заңгері халыққа жақын құқық. Бұл еліміздің түкпір-түкпірінде өткізілетін тегін құқықтық көмек көрсету акциясы. Ұйымдастырушылар Қазақстан Республикасының Әділет Министрлігі, Закон КЗ порталы және Қазақстан заңгерлер одағы. Акцияның басты мақсаты халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру, қарапайым азаматқа түсінікті тілде құқықтық көмек беру. Акцияға кімдер қатысады? Мемлекеттік орган өкілдері, прокуратура, полиция, нотариустар, адвокаттар, медиаторлар, жеке заңгерлер мен құқықтық ұйымдар қатысады. Неге маңызды? Өкінішке қарай қазір кезде көп адам өз құқығын білмейді. Білмеген соң қаржы алаяқтарының құрбаны болады. Тұрғын үй, еңбек, мұра, алимент мәселелерінде шатысады. Сотқа жүгінуден қорқады. Ал заңгерден бір ауыз кеңес алу үлкен даудың алдын алады. Мемлекеттік органдардың міндеті қандай? Заңдарда тек жазып қана қоймай, оны халыққа түсіндіру, құқықты қарапайым тілмен жеткізу басты міндет. Ал халық не істеу керек? Өз құқығын үйренуге ұмтылу керек, ресми дерек көзге сеніп, жалған кеңестен сақ болу керек, құқығын қорғаудан қорықпау керек. Неліктен халық заңгері акциясына келу керек? Сіздің мәселеңізді тегін қарап береді, жол көрсетеді, қайда бару керек, не жазу керек. Уақыт үнемдейсіз, жүйкеде ақшада кетпейді. Құқыңды білсең, өзіңді қорғайсың. Халық заңгері құқықты халыққа жақындататын нақты қадам.